Наурыз жалпы халықтық мереке. Ұлыстың ұлы күні еліміздің үлкен кішісі бірін-бірі ұлық мейраммен құттықтап, шат-шадыман күй кешеді. Ауылда болсын, қалада болсын, тұрғындар көшеге шығып, Наурыз көжеден дәм татып ағайын туыстар алай. Астана жұртшылығы да Наурыз мейрамын сән салтанатымен атап өтуде. Қала тұрғындары мен қонақтары екі күннен бері экспо-алаңдағы үлкен мейрамға куә болуда. Бұл жерде келушілер ұлттық тағамдардан дәм татып, түрлі бағдарламаларға қатысып, мерекелік концертті тамашалауда. Әріптесім Фариза Мұсағызда сол шараға қатысып жатыр. Дәл қазір ол бізбен тікелей байланысқа қосылуға дайын. Фариза, мерекелік көңіл күй қалай? Қазақ елім мәңгі жасасын ардақта қайын. Наурыз мерекесі құтты болсын. Рахмет Шерхан, қайырлы күн құрметті көрермендер. Мен барша қазақстандықтарды ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Біз қазір экспо алаңында тұрмыз. Бұл жерде Наурыз мейрамы биылдан бастап тойланып жатыр. Мына менің артымдағы халықтың қарасына қарап, өзіміздің төл мерекемізге деген жұртшылықтың ыждахаттылығын көңілін көруге болады. Жалпы бұл жердегі көңіл күй, халықтың көңіл күйі тамаша. Халыққа арнап бұл жерде этно ауыл құрылды. Мына артында тұрған киіз үйлерді көріп тұрсыз. Бұл жерде 20 шақты киіз үй тігілді. Сонымен қатар алаңның орталығында 1775 жылғы қазанды көруге болады. Халық сол қазанды көруге жаппай ағылып жатыр. Сондай ақ сыйымдылығы 1000 литр болатын тайқазан қойылды. Ол тайқазаннан Наурыз көже халыққа таратылып жатыр. Бұдан өзге арқан тартыс, асыға ту сияқты, күрес сияқты қазақтың ұлттық спорт ойындары, ойындарынан сайыс өтіп жатыр. Мерекелік концерт ұйымдастырылды. Осы мерекелік тойға келген Ақмола облысынан келген Кенжетай апамыз жанында тұр. Кенжетай апай, мейрамыңыз құтты болсын. Жалпы Наурыз қалай? Мерекеңіз, жалпы мерекелік көңіл күйіңіз қалай? Наурыз көжеден ауыз тидіңіз бе? Мен сонау Ақмола облысы Есіл ауданы Ақшай ауылынан әдейі осы Наурыз мейрамын көрейін деп Астанаға ат басын тіреп келдім. Жалпы көңіл күйім керемет, адамдар сондай көп, ығы-жығы халық керемет жиналған. Халқымыз аман болсын, береке бірлік тыныштық заман болсын. Жақсы көңіл күйім, Наурыздан көжеден ауыз тидік. Балаларыммен келдім, қыздарым тұрады осы Астанада. Жалпы жағдай жаман емес. Наурыз маған соншалықты қатты ұнаватыр Астананың. Жақсы, рахмет сізге. Рахмет. Сондай-ақ бұл жерде қазақтың ұлттық бұйымдары қойылған көрмені де көруге болады. Қазақтың төбет иттерімен осы тазыларында осынан көре аласыздар. Жалпы мерекелік бағдарлама тек қана осы экспо алаңында ғана емес, қазақ елі сондай қалалық әкімдік алаңындағы алаңдарда да өтіп жатыр. Сондықтан құрметті көрермендер, барлығымыз бірге ұлттық мерекемізді, төл мерекемізді бірге тойлауға сіздерді шақырамын. Құрметті елордалықтар, Астана төрінде үлкен думанды той, сондықтан бұдан құр қалмаңыздар, бүгінгі ауа райы да бұған болысып тұрған секілді.